Содан соң аса қатыгездікпен адам өлтіру мақсатында осы жерде ешкім тірі қалмауы керек деп ас бөлмедегі газ плитасының төрт шүмегін ашып қорқыту арқылы Қадыраливаға жабысқақ лента мен Жұмағалиев, Семченко, Горочкиналардың аузы мен қолын байлатып, үшеуін газ плитаның жанына жатқызған. Әрі қарай Қадыраливаға тез жанатын мата, жапқыш, көрпе, күртелерді жинатып, үстіне лақтырып, өзі оттықпен газ плитаның үстіне лақтырылған матаның шетін өртеген. Одан әрі Меңдігарин қасындағы Қадыраливаның екі қолын күшпен артына қайырлап, жіппен байлап, үшеуінің үстіне итеріп құлатып, өзі оқиға орнынан бой тасалған. Қадыраливаға тірі қалу үшін бар күшін жинап, өрт ошағынан қашып шығып, адамдарды көмекке шақырады. Судья Бақтияр Махановтың айтуынша, аталмыш іс бойынша сот талқылауы 2020 жылдың 10 ақпан күні өтуі тиіс болған. Алайда 9 ақпан күні сағат 12-де Меңдігариннің облыстық психикалық денсаулық орталығында қайтыс болғаны анықталды. 1973 жылғы Айдархан Меңдігариннің психиатриялық ауытқуы бар екені толықтай дәлелденді. Оның ауруының рас екені Алматыдағы Ақтас кентіндегі жеті бақыланатын психиатриялық ауруханада 4 айдың көлемінде анықталды. Қылмысқа жауапты 1973 жылғы Меңдігариннің ісі аса қауіпті қылмыс болып саналған еді. Облыстық психикалық денсаулық сақтау денсаулық орталығы мемлекеттік мекемесінің 10 ақпан 2020 жылғы хабарламасына сәйкес Меңдігарин 9 ақпан 2020 жылы сағат 12:00-де қайтыс болған. Ал бас сот талқылауы 13 ақпанға тағайындалған болатын. Алайда бас сот талқылауы сот тергеу жүргізілмеді, себебі қайтыс болуына байланысты. Жоғарыдағылар негізінде қылмыстық процесс кодексінің 35-1 бөлімінің 11 тармағына сай қайтыс болуына байланысты іс өндірістен қысқартылды. Аталмыш қылмыстық іс осыдан 2 жыл бұрын тіркелген еді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы.